барлықтарыңа саламатсыздар, сіздермен бірге мен Мико. Достар, тақырыптан көріп тұрғандарыңыздай бұл видеода мен гараж алам, яғни тағы да басқа машиналарды алам. Короче, бұл видео қызық болады деген ойдамын. Сен видео басталмай жатып лайк бас, ал мен көп сөйлемей бастаймын. Складта 380 мың жиналып қалыпты, қазір оны өзімізге алып алатын боламыз. Қазір осы Skyline 1 миллион 550 мыңға келістім. Дрифт, спорт барлығы бар. И тюнинг, фулл тюнинг қой, короче. Қазір бұны басқаша қылып өзгертетін боламыз. Минус 1 миллион 550 мың. Қазір дәл осы сәтті жаттап алыңыздар. И мен послесін салатын боламын, короче. 1, 2, 3 кеттік. Жотам қалай? Соска ма? Комментке 10-нан өзің біл, 10-нан қанша бал беретінді комментке жаз. Осы буханканы бар ғой, спорт плюс гидравлик, короче, примерно біліп тұрсыздар. Осы Нұр деген маламаған 3 миллион 300 мыңға берем деген, мен оған 3 миллион қылып лақтырам, ол ең біріншіден 3 миллион қылып келісі, сосын айтып тұрғы 3 миллион 300 мың деп. Сосын өзі сатпаймын ондай баға деді, осындай қылып кетіп қалды, короче. Қазір осындай Тесла ма бір бәле машина, короче, тоқпен жүреді дейді. Қазір бұл салонда 4 миллион тұрады, сосын бұлда Nitro-Onix, спорт барлы бар. Бұны бірақ мен кәдімгідей ценасын түсіріп 2 миллион 800 мың алып кеткен соңғы, короче. Бұл видеоны көріп атсаң, Нурик, саған көп рахмет. Қаншама еңбекпен, термен ақша жинап, осы акуланы алайын деп жатырмын. 4 есікті 6 миллион 820 мыңға алдым. Бұл акулада комфорт и спорт бар, короче. Nitro-Onix, кәдімгідей прошивка екеу, бұның бағасында түсіріп алдым. Қазір 12 сағат ойнасаң осындай кес помжа беретін болған екен. Қазір оны ашамыз, біздіге оның ішінен 21-10 оны расплатить жерім. Маған бір досым осындай BMW E34 берген, мен оны 900 мыңға саттым. Маған осындай TRX деген 666 ET деген номерный знак берді. Көп рахмет. Қазір өзіме бір сет құрайыншы деп ақша жинап, осындай 1 миллион 100 мыңға Leo скин мен артына тұрған осындай Ангела сатып алдым, короче. Оның қолын алып қоямыз, өйткені бұл бағаға ешкім бере алмайды. Леоның өзі 1 миллион 100 мың тұрады. Оның екеуінде қосып маған берді ғой, короче, қолын алдық қой. Міне қарап тұрғандарыңыздай, өзінде де бір бар аксессуарлар таға бердім. Дәл осындай әдемі бір скин опаға айналды ғой, короче. Осымен до конца жүретін болам ғой. Осындай скин, сондай Мико YouTube деген ник тұрса, сендер ол мені кезіктіріңдер ғой, короче. Көріп қалсаңдар егер, сразу сол кезде маған айттыңдар. Мен сен подписчигіңдер, мен сразу тұрамда қабылдаймын, фамаға қоса салам. Алдыңғы видеода егоровкадан дом алғаным болатын. Алдыңғы дегенде алдыңғысын бір 5-ші серияда, короче, қазір бұны 7 миллионға сатайын деп жатырмын. Оның орнына бір гараж аламау. Өйткені гараж алсам қаншама слот, сол жақтан фамада шығар алады. Қазір оны примерно бір Южный или Лит Карино, короче, біреуін алатын болдым. Қазір мен осы жіберді обменді, қазір обменді басып, менің қолымда 7 лям болады ғой. Қазір маған осы Алик деген бала 5 миллион 700 мыңға фулл гаражды берейін деп жатыр. Уже міне келді, далее 5 миллион 700 мың минус қой, короче. Қазір ішіне кіреміз, міне көріп тұрғандарыңыздай фулл 3-3. Короче, осы кезде бар ғой, админмен видео түсіріп отыр қой, қарасаңдар. Вы админ сосали деген кезде да дейді ғой, солай, короче, сондай видео түсіріп отыр едік. Осы BMW-ны алайын деп жатыр едім, рульді сұра бердім, рульді бермей қойды да, короче. Содан кейін ойладым, скамщик ау деп, еще жазбен дейді ғой. Сосын жаңа басында айтып жатқан кезде маған ақыл деген бала, яғни рандойм, маған 2 лям берген болатын. Осы машинаны алш деп, бірақ бұл машина скамчик екен, сол үшін алмай қойдым. Қазір балигім 10 лям, қазір осы видеоны 10x-ға қоям да, сендер бір 10 секундта менің балигімді көретін боласыздар. Что там? 20 лям.
пиздес қоя. Барлығын осы ақыл YouTube деген менің фамилиямды қойып қойған бала берді. Яғни ол родноим ғой, короче. 10 лямды әшіне үшін берді, ойландар енді. Қазір осы арбузчик арманымдағы мақсатымды қазір орындайтын боламын. Короче, бұл менің арбузчик арманым ғой. Бұл жақта қазір фрапспен істеп жатырық. Қазір верно деп жазып жібереміз. Короче, бұл арбузчикта спорт, комфорт плюс, дрифт. Короче, спорт плюстан қалған барлығы бар ғой, короче. Қазір мен бұған чан гепроп деп бұған мен жіберетін боламын. Обменді өткені ол фрапсты условияны өзі істеді. Қазір өзінің жазымды оның қазір бірінші тұрған бумер 3 B1 дегенді қосатын боламыз. Короче, енді доплачиваем. Конечно, бұл жерге енді қарандар енді. Қаншаға алып жатқанымды. 6.550.000 тегін алып кеттім ғой, еба. Мына балаға рахмет, осы видеоны көріп отсаң. Бірақ бұл қазақ емес. Мен видеомды қарамайтын да сияқты ғой. Бірақ көп рахмет. Короче, спорт плюстан қалған барлығы бар ғой. Пневма барлығы бар, короче. Только гидравлик жоқ, сол екеуі ғана жоқ ғой, короче. Все, 6.550.000 минус. Қазір тайм деп жасап аламыз. Все, короче. Жаңадан қалған ақшаға, короче, мен осы бананчикті аламын деп шештім. Короче, бұл бірақ алмадым. Видеоны көп созбақ қойын. Өйткені бұл баланың зарядкасы жарты жолда өліп қалып, ала алмай қалған соң, короче, 11 лям. Ойландар енді. Қаншама арзанға беріп жатыр ғой, қазақ досым екен ғой. Осы видеоны қарап отсаң, лайк басып кет. Все. Бұл машинаны да ала алмай қалдық. Қазір қараңдар енді. Пиздес па? Ебайт. Өзім машина шығаруға келген ғой. Пиздес. Осылар парковать етіліп тұр ғой. Осындай автопаркың болғың келсе, короче, лайк бас, коммент жаз, достарыңа тарату ұмытпа ғой, короче. Мен осындай автопарк жинайық деген ойдамын. Сендер де менің фамама кіріңдерші. Азақ адам қазір менің фамамда 20 адам, ойланыңдар енді. 20-ның примерно 5-еу ғана активный болды. Енді ойланыңдаршы. Сендер келмегенде енді кім келеді? Осымен видео аяқталды. Видеоны осы достарыңа таратуды ұмытпа. Лайк басуды ешқашан ұмытпасай, короче. Келесі видеода байт контент түсіретін боламын. Конкурс ойнататын боламын. Давайте, достар.